Қазан айында еліміздегі отандық және шетелдік әуе компаниялардың рейстері мүлдем тоқтап қалуы мүмкін. Отандық әуе тасымалдаушылар бірінен соң бірі осындай мәлімдеме жасап, мәселе көтеріп жатыр. Уәждері біреу, келесі айдан бастап Ресей Қазақстанға авиакелесін жеткізуді доғарадымыз. Бірақ энергетика министрлігі мамандары бұл деректі негізсіз деп отыр. Мәселеге әріптесім Ердәулет Байдуллаев үңілді. Қазақстанға жыл сайын орта есеппен 800 мың тонна керосин қажет, оның 240 мыңын Шымкент зауыты шығарады, қалған 70%-ын ресейлік компаниялардан аламыз. Енді олар экспортты тоқтатпақ. Отандық авиакомпаниялары осындай мәлімет таратып, құзырлы органдар мәселеге назар аударуын сұрады. Осыны шешу үшін біз отандық зауыттармен өндіруін ұлғайтуын сұраймыз және әуежайларда отынды сақтау мерзімін ұзартуын керек болып тұр. Қазір кезде Ерастанауға 10 күнге ғана отынды сақтауға болады. Бұл өте қысқа мерзім, мұндай отын тапшылығын шешуге бұл көмектеспейді. Мұның ізін ала өзге әуе компанияларда жанармай қорларының таусылуға шақ екендігін, сондай-ақ керосинді тасымалда бойынша келісім жасау мүмкін болмай тұрғандығын айтты. Ал энергетика министрлігі, қазір бізде 23 мың тонна әуе керосині бар, және бұл 15 күндік қажеттілікті өтеуге жетеді деп отыр. Максимально загрузили Шымкентский завод. Біз Шымкент мұнай өңдеу зауытын барынша толтырдық. Бұл бізге ай сайын қосымша 10-12 мың тонна әуе керосиніне қол жеткізуге мүмкіндік береді. Қазір әуе базаларында сақталып тұрған қор мен авиациялық жанармайды өндіру және импорт көлемін ескерсек, рейстердің тоқтап қалуына еш негіз жоқ. Ресейдің энергетика министрлігі де бұл жайтқа қатысты пікір білдіріпті. Айтуларынша, Қазақстанға авиакерасин экспорттау үшін олардың қорлары жеткілікті. Ал Скат авиакомпаниясы біз жіберген сауалдарға мынадай жауап жолдапты. Авиациялық жанармай тапшылығы 2017 жылдың маусым айынан бастап сезілуде. Сол кездің өзінде бірнеше компания Ресейден Қазақстанға керосин экспорттауын тоқтатты. Одан кейін аталмыш өнім құны шамамен 35%-ға қымбаттағаны тағы бар. Дәл қазір біздің қорымыздағы керосин қазан айының басына дейін әрең жетеді. Ердәулет Байдуллаев, қорытынды жаңалықтар.